Ойбай, мамай! Бәріңе сәлем, достар! Сендер мен Баука және де мистер Бока KZ каналы. Так, бұл, короче, Майнкрафт выживание жалғастырамыз. Төртінші бөлім, иә, қателеспесем, төртінші бөлім болуы керек. Ой, ой, иә, короче, сол. Так, мен выживание бастайын ендеше. Жарайды, кеттік. Так, ай, біз кеше не істедік вообще, білмеймін не істегенімізді. Әйтеуір бір істеген шығармыз, выживать еттік, иә. Так, короче, бүгін мен не істейтінімді білмеймін. Бүгін істейін деймін, аңға шығатын шығармын. Осы үшінші бөлімде де аңға шықтым ау деймін. Так, бүгін аңға шығамын ба, білмей тұрмын. Сосын міне, менде 13, короче, 13 бүгіннен биыл, биыл төрт шықты, короче, биыл төртті скин қосты, скиндар, иә, көрсетіп жіберейін. Так, короче, міне, міне, не, типа осындай скиндер. Міне, бір скин айттым че то сондай. А, жоқ, бар ғой, міне, старик, типа. Негізі басқалар да болу керек еді, білмеймін, бірақ көп басқаша, басқа да. Так, жарайды, короче, біз далаға шығып көрейік. Дала қараңғы ма? Қараңғы болайын деп жатыр екен. Так, кеттік, кеттік. Жаңбыр далада вообще қоймайтын сияқты ма, қалай, қатты жауып жатыр. Жарайды, и вот ұйықтап алайық. Сосын үйге жарық қою керек ау деймін. Оф, дала қараңғы, түн емес екен, ұйықтауға болмайды дейді. Ничего. Так, ой, менің әлі өзім деген ғой қараңғы. А, жарайды. Так, а, міне, енді әдемі болды, дұрыс болды енді. Сонда далада жарық екен ғой, иә. Жарайды, бүгін біз немене, қақпан істеймін ау деймін че то, білмеймін. Қақпан болғанда қазір көрсетемін сіздерге. Қызық деп ойлаймын енді. Енді қызық болу керек қой. Так, так, не істейтін едік? А, опа, опа, плиталар керек болады бізге. Нешеу болады? Үш, төртеу, бес, алтауын жасайықшы, болды. А, онсыз да алтау шығады екен. Так, ағаш шабамыз ау деймін осы, иә, осыдан ағаш шабатын шығармыз. Так, так, бүгін, ай, иә. Так, осы болады, болады, болады. Так, бізге ес керек. Короче, зомбиларға қақпан емес, басқалар да түсуі мүмкін, білмеймін, бірақ көрейік. Далаға шығып көрсетемін. Бұны бәрі біледі деп ойлаймын енді, оңай, потому что. Так, короче, так, нараларға ма қоямыз? Тың, а, ой, олай емес. Ой, балта алып шықпағанымда алды ма? Тыңк, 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 тыңк. Короче, бұл зомбиге атқанда кіріп кетеді ішіне, өзі жабылып қалады. И бұның үстіне секіре алмайды. А, мен өзім шыға алмай қалдым. А, міне, шықтым. Адам шығады деп ойлаймын, өйткені секіріп секіріп. Так, бұған қой түсе ма, білмеймін, в общем. Короче, сондай зомбиларға арналған, в общем, үйге жақындамасын деп, иә, сондай, типа. Бүйтеміз, бүйтеміз, өстеміз, өстеміз. Білмеймін, бұл енді бұл пайдалы ма вообще? Сонда да қоя берейік, если че. А, иә, ойбай, ойбай, мамай, ойбай, қорқынышты екен. Ё-моё, моё, моё. А, екі жақтан жабылып жатыр. А, сіздер ұшып кететін шығарсыздар. Ойбай, өзімнің, ой, қалай айтсам болады, короче, өзім мен жаман болдым, короче. Осы пайдалы сияқты ғой мынау. Так, мынау қалай, қалай болып кетті? Ананы сындыру керек. Так, осылай дұрыс қой, иә, міне. Дұрыс екен. Короче, көбінесе ше, зомбилар ше, менің ойымша, мына жақтан келеді, өйткені мен осы жақтан көбінесе көріп жүрмін. Так, біреуін мына жаққа қойып қояйық. Сосын көбінесе бұл жер емес енді. Осы жақтан көремін. Мына араға біреу тағы есік жасап келу керек. Так. Опа. Өстеміз, өстеміз. Так, мінекей, күн ашылды, жаңбыр қойды. Міне, так. Тағы есік жасау керек. Жаңа көрдіңіздер ғой, иә, өзім қорқып кеттім ғой. Так, есік бар екен ғой бізде. Так, тағы жасаймыз. Б, болды. Ош, бәрі қосылып кетті ғой, салайын деп жатсам. А, сосын салып жіберейін. Так, ой. Так, мынаны да алып, бұдан не плита жасап жіберейін. Тағы да бір. Жүре берсінші. Так, сосын ағаш шабу керек екен. Түн болды енді, енді зомбилар шықпайды, сондықтан дайындалып, түнге дайындалу керек. Так, мына араға салып жіберейін. Если чё. Кейін бір осы жерлерге үй салған кезде соның арасын қоршап қоям. Енді оған шейін бар. Сөйтіп осылай бір қызыққа түсем екен деп. Иә, в общем. Опа. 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 Болды. Енді басқа жағына барамыз. Так, мына жағына салып жіберейін. Ой, так, бір, екі, үш. Ой, ой, ой. Ай, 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 ай. Так, ой, менің ішім андай нелерім бар, жоспарларым осы выживанияға. Типа, білмеймін енді, оларды сен ба оқып білейін бе, не түнде қатты. Короче, сол жаңағыдай, қамал жасайын ба деп тұрмын, тастар жинап. Үйде де қамалда да саламын. Так, осылай қояды. Солай ма деп тұрмын. Ойбай, ойбай. Сол жасасам екен. Сосын жаңағыдай қамалдың шеттеріне зомби келе жатқан, ана пушка болады ғой, жасауға болады, өйткені енді редстоун қосылды. Ойбай, келді ғой және. Ой. Сол редстоун қосылды, сонымен пушка жасап, мен пушка жасауларды білемін енді бұрыннан бері. Соларды ішіне қойып, аналар келе кезде, а деп атып деймін. Сол атып қызық көріп, енді қорғанып, қалай болса енді сөйтіп шығармын ба, сөйтіп шығармын деп ойлап тұрмын, білмеймін енді. Сіздер жазыңыздар комментарийға, қызық болады. Так, мына зомби барып өлтіріп келейін, үйге тығыла бермей деймін. Ба, слизня ма? Чық, чық деп кеткен. Мен қорықтым. Ойбай! Скелет жүр, иә. Короче, короче, короче. А, ұйықтап алайық. Ой, блин. Жарайды. Әне суға сол жақтан келеді міне. Артқы жақтан. Так, жүр ғой біреулер. Так, так, не істесем болады? Шығайын ба далаға? А-а-а. Ё-моё, мә! Факел қою керек еді мына жаққа. Ойбай! Үй, үй, неге секірмей қалды? Ду-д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 у. Оппана. Болды. А, ана жақтан біреу келатыр тағы. Так, менің жаным ас. О, тамақ, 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 тамақ жеу керек екен ғой бізге. Так, жеп алайық. Ойбай, ойбай, ойбай. Так, ой, ой, тамақ жеп алайыншы. Адан ертең не? Е, кім атты? Бәс, о, жебей. Ой, не түтінді скелетті қалдым ғой да. Так, мінекей салып тастаймыз. А, так, бізде 12 опыт болды. Тағы барып қайтайын. А. Кім жүр мына жақта? Ведьма ма? А, жоқ. Мына осы, ей, ана. Достар, мен қорқып барам. Осы не жақта, осының қасында не бар ау деймін сондай. Не айтсам, ана аты не еді? Деревня. Әйтпесе мынандай житель зомбилер көбейіп кетті ма? Чё-то көп шығады. Так, өсіп көріп алайық, қақта бар екен. Йо, достар, біздің тұзаққа түсіпті. Ойбай, короче, тұзаққа түсіпті. Мына сонда пайдасы бар деген сөз, да? Мәс. Короче, жарайды. Так, мынаны өлтіріп берейінші, сенен қорықпаймын мен. Артымнан келіп жүрмесін. Бір рет ойнамай қалып жібердім дейді. Так, так, артымды қарап білейін. Так, так, так. Бай, мына біреудің дауысы жаман. Ай! Бүйіш, бүйіш, қорқытамын. Бүйіш, бүйіш. Қашан өлесің, ей? Бәсе. Опыт алып алайық. Так, мына жақта опыт қалды ма? Жарайды, қалмапты. Ойбай, шошып кеттім. Так. Ананы өлтіріп тастайық. Ойбай, тұзаққа түсіп қалмайын. Өз ұрған тұзағыма өзім түсіп. Прикол дейсің ғой. Мына жаққа қою керек екен дұрыс. Аш. Бәсе. Бітті ма? Так, ұйықтап қояйыншы. Ё-моё. Мінекей, үйімнің қасында зомбиларды өлтіріппін деуге болады. Так, далаға шығып кетейік. Тағы да тұзақтар қояйын деген екен. Так, есіктер. Ей. Кішкене қойып қайтайық. Жаңағы жаққа қарай. Мына жаққа қою керек екен ғой. Қаршамда зомбилар негізі көбінесе осы жақтан келеді. Бай, нереде? Паук жүр. Блин, паук осы тұзаққа түсе ме екен? Түссе бірақ жоғарыдан шығып кетеді. Шықса шыға берсін дейді. Оны егер шығып кетіп жатса, үстін жауып қоямын ғой. Міне. Сөйтіп тағы бір плита қай жерге қойсам екен? Мына жерге жын түсіпті. Мынау не болып қалған? Ёшкин кот. Ей, бәсе. Так, енді мына жаққа келмейді ау деймін, иә? Мына жаққа қою керек. Міне, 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 ол жақтан келеді екен ғой. Так, үш, төрт есік. Төрт есік. Так, так, так. Бұның поршень болғанда, ей, істеуге болады. Так, мынау қалай болады? Былай болады ғой. Ой, бұл. Так. Міне. Сосын, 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 сосын осылай. Ей. Ей, так. Өз айналамызға тұзақ қойып қойдық, короче. Өлім үшін өлтіріп келейін. Бас айналып тұр ғой деймін. Ой, не болды? Ой, бу. Былай барайын ба? Ана жаққа қайтадан секіремін ау деймін. Чё-то дыбыстар қосыпты ғой. Биыл төртке. Ой, қасқа сорлы. Так. Бух. О, қасқа, қасқа. Надо секіре алмай тұрып. Бәсе. Ойбай, ой, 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 ой. Так, қалғандарына барайық. Мына біреуді керек емес бізге негізі. Білмеймін, керек па. Так, аналар қайда? Сосын ше, негізі эксперимент жасап көру керек еді, жаңа жительді жаңағыдай көзін адам қылуға. Сондай не бар? Эксперимент, эксперимент па сондай типа. Так, короче. Келе. Ей! Так, путешествие. Қой шықты алдымыздан. Бірақ керек қой. Так, тростник. Сосын біз бақша егеміз ғой деймін, осы жақындарда білмеймін енді. Ұр, ұр. Дейсің ғой. Дың, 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 дың. Мынаны қуып жетіп алып, үйге қайтайық. Ей! Так, так. О, нормально зат жинап алдық қой. Тауыққа соғып қайтайық. А, тұр, жүре. Үйіме кіргізіп алып, үйдің ішінде бағайын. Сосын тағы екіншісін тауып алып, қосайық. Сосын тағы біреу туады, сосын тағы біреу туады. Ей, ей. Так, не оны шалап тұр? Так. Так, мына. Ойбай, үй толып қалыпты ғой вообще. Қайдасың, мынаны кіріп көрші. Осы жануарларда да болатын шығар. О, мынаның өзіне қалмайды ғой, мына жаққа қарашы. Ой, жарайды, жүр. Е, есікті ашып кеттім ғой. Жарайды, так, түс. Так, бізге жаңа сәбіз алу керек. Осы анау не жейтін еді? Сиыр. А, шөп жейтін. Так, шөпті біз әзір ала алмаймыз. Шошқа болады. Так, ол қайда вообще? Ей, шошқа. Бері кел, зыңқ жатыр ғой сәбізді көріп. Түс төменге. Уақытша қора жоқ, үйде жүреміз, үйде қора жоқ дейді. Бері кел, болды десе. Так, үй жасап аламыз ау деймін. Жасап алу керек деймін ғой. Так, ағашты да шабу керек еді. Так, мына қойды әке. А, атын еді, шошқа. Жүр. Тез жүгіре аласың ба? Ей! Дың, дейді. Ей, жүгір, давай. У-у-у. Так, қаяқтан ол? Қақ қойған ба? О, жүгірмейсің бе? Так, ана екеуіңді қосатын менде не жоқ, короче. Дима, сондықтан ішім. Болды, жатыңдар. Короче, не істеймін, не істеймін, заттарды салып алайын. Не былай тұрыңдар. Салып қояйын заттарды. Дың, дың. Ақ, тақ, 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 тұра тұр. Так, жаңа не салдым? Мынаны сала беремін, бұның керек па, білмеймін. Короче, мына екеуі керек болады. Тағы пісіретін не бар? Осылар ма? Пешке жағайық. Ой, вың. Мынаны жағайық. Вың. Жоқ, жоқ, жоқ. Біреуін бітіріп алайық, бір. Тез болады, біреу ана екеуінен гөрі. Әлі толған жоқ. А, мынау. Біреу алды. Алайық, өңіне аламыз ғой енді. Так, мына кожа керек емес әзірше, мынау да керек емес деп. Біреу пісіп болды міне. Короче, мына екеуін алып кетейін мен. Ой, кетсейші. Жарайды, так, мына екеуін, а, жоқ, алады екен ғой. Так, екеуін алайық. Ағаш шабуға барамыз, короче. Короче, дейсің ғой. Так, кетті онда. Ағаш жетіспейді бізде әлі, ана таусылып қалса. Жүріңдер, нөр. Е, түсіп кетші, давай, мына түсе ала ма екен? Кетіп тұр, ой. Не оны өң, өң дей ма? Жарайды, короче. Ағаш шауып, шауып қайтайық. Түн боламын дегенше шабамыз ба? Сосын мынау тез шабатын қылып қойған ба, білмеймін, біртүрлі тез зыңғып шабады, әлде бұрыннан бері бар ма? Маған тез шабатын сияқты. Так. Сондай қосқан ба, типа мынау 13, бигулт 13-ке. Жылдамдық типа. Так, біз болды келесі бөлімде, келесі бөлім енді осы, мына 4-ші бөлім ба, біз 6-шы бөлімде үйді бастайтын шығармыз, фундамент. А то мынау өзі тұрып жалып кететін сияқтысың ба? Жалықпайсың енді, біртүрлі емес бізге. Басқа лечилищикті бірінші сериядан үй салып тастайды, енді қандай болса да. Білмеймін, похуй дейсің ғой. Так, так. Пам-пам-пам. Так, так. Бәсе, неге логотип қалған екен ол деген. Ой. Бергеліндер ағаштар. Так, басқа не істейміз? Жүреміз. Ана жай жүріп қалды. Ох, блин, қарны ашқан екен ғой бәсе. Так, толды ма, мен көре алмай тұрмын. Толған екен. Желінбейді ғой. Ту, мынандай ағаш жек көремін мұндай ағаш. Жерге қалдырып кетерміз бе? Жоқ, жауып қойдық та. Мәш. Ұзақ қылып почти типа. Мына аяғын шабасын. Жоғары. Ойбай, дала қараңғы бола бастады. Тезірек үйге қайту керек. Ұйықтау керек немесе. Ойбай, нені қазып жатырмын, көрінбейді. Ойбай, болды, мен қайтамын. Так, өлім қақта үйім. Ал керек дейсің ғой. Мына жақта болу керек, өйткені мына жазықта өткен. Уп, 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 а. Ойбай, шошып кеттім ғой. Қатты шошитын болып кеттім анау. Бірден шығатын болғандықтан зомбилардың дауыстары дейді. Эх, так. Өз бір зомби келатыр. Уайда, тығыл, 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 тығыл. Сендердікі не жоқ саған? Ош, не жолыма тұрып. Ей. Мынау басылмай жатыр. Неге басылмай жатыр? Жұмыртқа туып беріпті. Ө, деймін. Так, мынаны пісіріп жібереміз. Маған керек жоқ. Салып алып тастайық. Мыналарды бүйтіп аламыз. Опа. Кетті, өлесің. О, мынау атат қой ба? Атат де. Так, болды, бізге керек емес. Ох, блин, жұмыртқа туатын. Ой, не болмай қалды ғой, тауық. Так, мынау не ет, мынау ма? Давай салып жіберейік. Бө. Бө, тия. Так, тұрма мынада. Так, достар, подождичка. Ой, деп ат, ал, деден шыққан соң бұрылып қалған артынан. Так, түсті ме біреу? Суда жүр біреу. Ешкім түспеген екен. Ей, ничего. Біздің су қойсақ. Ана жақта крипер. Скелет деген. Короче, достар, мен видеомды аяқтаймын. Ол сериямызды қызық болды деп ойлаймын. Тұзақ құрған, тұзақ құрған, жаңа түскені, вообще тұзаққа сосын жаңа, не дейді, бүйтіп бұрылып қалғанда артынан шыққанда, ема, сол жерде Жүрегім өшіп, короче. Жарайды, достар, сендермен болған мен, Баука, және Мистер Баука Плей KZ каналы. Ай, короче, келесі видеода кездескенше, давайсыңдар. Бай бай.